Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда жаңа жыл мерекесінде жұқпалы аурулар ауруханасында көз жұмған кішкентай Айзеренің анасы эксгумация жасауға бекініп отыр. Өйткені 9 ай бойы жүзген сараптама бүлдіршіннің неден қайтыс болған анықтамаған көрінеді. Саран қаласында Орталық Азиядағы еңірі күн электр станциясының құрылысы аяқталуға жақын. Жыл соңында пайдалануға берілетін нысанын бүгінгі жай-күйімен аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы танысып қайтты. Шахтинск қаласындағы көп қабатты үйдің бөлме аралық қабырғасын бұзған кәсіпкер айыппұл төлейді. Себебі құзырлы органдардан рұқсат алмай, өз бетінше әрекет еткен. Қарағандыда жаңа жыл мерекесінде жұқпалы аурулар ауруханасында көз жұмған кішкентай Айзеренің анасы эксгумация жасауға бекініп отыр. Өйткені 9 ай бойы жүргізілген сараптама бүлдіршіннің неден қайтыс болған анықтамаған көрінеді. Есесіне баланың өлімі 13 сағатқа үйіне алып кеткен анасының шыжық бергенінен болғанын дәлелденіпті. Қайғыдан өзегі өртенген Диана Қахарманова, 3 жасар Айзерені жұқпалы аурулар ауруханасына апарғаныма өкінем дейді. Баласынан қапыда көз жазып қалған ананың 9 ай жасалған сараптамаға үміті зор еді. Бірақ қорытындысын алғанда өзімді қоярға жер таппадым деп отыр. Үйткені 13 сағатқа алып кетіп, шыжық жегізіп баланың өліміне өзімді кінәлі еткен деп қапалы. 9 айдың ішінде көптеген жұмыстар жасадық, оның бәрі бекер кетіп отыр. Мен баламды кінәлі қылдырып қалдырмаймын. Мен бәріне барам, эксгумация болсын, не болсын. 9 ай бойы жасалған сараптаманың жалған екенін қара жамылған отбасының қорғаушысы да растайды. Сөзінше сол түні ауруханаға екінші рет түскен Айзерені дәрігерлер тіркемеген көрінеді. Тіпті көзі тірісінде алынуы тиіс қанды ақ халаттылар бүлдіршін қайтыс болғанда ғана алған деп отыр. Ал марқұмның мәйітін сот медициналық сарапшылар емес қарапайым дәрігерлер тексергенін айтады. Инспекцияның бастықтары өздері ол баланың мәйітін алып, өздері ашқан. Өздері бәрі жасаған, өздеріне қандай өздеріне жақсы, ана қылмысы істен кетіп қалу үшін, сонда диагноз өздеріне қойған. Дегенмен Айзереге медициналық сертификаты жоқ дәрігердің қызмет көрсеткенін облыстық денсаулық сақтау басқармасы да растаған еді. Баланың өлімінен кейін басталған тексеріс бұдан да өзге былықтың бетін ашқан болатын. Ал жауапты орган өкілдері істің ақ қарасы әлі тексеріліп жатқанын ғана айтады. Бірақ ресми сұхбат беруге жаңа ақпарат жоқ дейді. Қалай болғанда да жұқпалы аурулар ауруханасында тура жаңа жыл мерекесінде қайтыс болған Айзеренің жақындары кінәлілердің жауапқа тартылуын қалайды. Ол үшін 9 ай бұрын жер қойнына тапсырған қыздың мәйітін қабірден қайта қазып шығаруға да дайын. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласында Орталық Азиядағы еңірі күн электр станциясының құрылысы аяқталуға жақын. Жыл соңында пайдалануға берілетін нысанын бүгінгі жай-күйімен аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы танысып қайтты. Атап өтер болсақ, жалпы қуаттылығы 100 мегаватты құрайтын жобаның құны 139,5 миллион евро. Аймақ басшысы Ерлан Қожановтың бүгінгі жұмыс күні Саран күн электр станциясынан басталды. Облыс әкімі бұл жердегі жұмыс үрдісімен танысып, жобаны қаржыландырып отырған шетелдік қонақтармен де кездесті. Естеріңізге сала кетейік, Саран күн электр станциясының құрылысы өткен жылы басталған болатын. Қарағанды облыс аумағында салынып жатқан орталық инновациялық жобалардың бірі болып саналады. Сондай-ақ шетелдік инвесторлар бұл жобаға 139,5 миллион евро жұмсап отыр. Құрылыс жұмысы қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда біз жалпы құны 10 миллиард теңгені құрайтын қажетті материалдарды алдық. Сондай қазіргі уақытта күн электростанциясының аумағында 200-ге тарта маман қызмет етуде. Жыл соңында жоспар бойынша орталық пайдалануға берілетін болады. Голдбек Юахим бұл жобаның негізгі инвесторы. Облыс әкімімен кездескенде ол күн электростанциясы инновациялық жоба екендігін тілге тиек етті. Сондай-ақ шетелдік азамат әрі күн электр орталығының қуаттылығы 100 мегаватты құрайтындығын және де ол шамамен 140 мың адамды жасыл энергетикамен қамтитындығын атап өтті.
Бұл үлкен ірі күн электр станциясы болмақ. Дәл осындай орталықты біз Великобританияда да салған едік. Сонымен қатар осындай жобадағы күн электростанциясын біз қазіргі уақытта Нидерландыда салып жатырмыз. Қазіргі уақытта орталықта күн панельдерін жинау жұмыстары жүргізілуде. Бұған қоса Қарағанды жарық компаниясы электр желілерін орнату бойынша жұмыстарды жүзеге асырып жатыр. Саран күн электр станциясының басшылары көрсетілген қолдаулар үшін облыс әкіміне алғыс айтты. Сондай-ақ олар Орталық Азиядағы ең ірі күн электр станциясы жыл соңында іске қосылады деп сендірді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда жұмыссыздық белен алып барады. Жастар қауымының көбіне ауылдық жерде екі қолға бір күрек таппай жүргендердің саны 0,2%-ға дейін төмен түсіп кеткен. Жастарды жұмыспен қамтуда олардың қоғамдағы белсенділігін арттырып, тиісті шараларды ұйымдастыруда дұрыс жұмыстар жүргізілмей жатыр. Бұл мәселелер облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында көтерілді. Сала басшыларының пікірінше, аймағымызда соңғы 8 айда жұмыс берушілердің сұранысына орай үнемі еңбек жәрменкесі өткізілуде. Бұл үрдіс республикалық көлемде дәстүрге айналған. Мыңдаған адам жұмысқа тұрды, 300 адам қайта оқуға жіберілді. Бұл жайында жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы баяндап берді. Өңірде жұмыспен қамту және бизнесті жүргізу бойынша жастар қайта оқытылып, шағын несиелер бөлінуде. Соңғы 8 айда 339 адам қайта оқытылды. 222 үміткер өз жобаларын сәтті қорғап, 30 шағын несие алды. Кәсіпкерлер палатасы арқылы бизнес бастау бағдарламасы мен кәсіби бизнес тренерлер жастарды кәсіпкерлікке үйретуде. Дегенмен жастардың өзінің мемлекеттік кәсіптік бағдарламаларға қызығушылығы белсенділігі төмен. Алайда облыс әкімінің жастарды жұмыспен қамтуда, оларды қоғам ісіне белсенді араластыруда атқарылып жатқан істерге көңілі толмады. Жастар арасындағы жұмыссыздықтың белең алуы біріншіден осы саламен айналысатын басқармалардың кінәсі дейді аймақ басшысы. Мен жастардың белсенділігі төмен дегенді дұрыс деп есептемеймін. Жастар белсенді емес деп айтуға қалай ұялмайсыздар. Меніңше ең белсенді жастар. Тек өздеріңіз тиісті жұмысты дұрыс ұйымдастырмайсыздар. Биылға бөлінген шағын несие 5,7 миллиард теңге рекордтық көрсеткіш. Сол берілген қаржының өзін дұрыс игере алмай отырсыздар. Облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына жастар мәселесі бойынша мемлекеттік бағдарламалардың насихатын арттырып, түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажеттігін ескертті. Бұл жұмыстарды жүргізуге бір ай мерзім берді. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Шахтинск қаласында көп қабатты үйдің бөлме аралық қабырғасын бұзған кәсіпкер айыппұл төлейтін болды. Себебі құзырлы органдардан рұқсат алмай, өз бетінше әрекет еткен. Жоғары қабаттағы пәтердің едені төменге түсіп дабыл қаққан тұрғындардың шағымы бойынша зерттеу жүргізуге арнайы мамандар шақыртылған. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Шахтинск деген атауы бар азық-түлік дүкені әлі ашылмаса да, бүкіл қаланың назарын өзіне аударып үлгерді. Дәлірек айтсақ, дүкенің жаңа иесі сатылым алаңын кеңейту үшін тіреуіш қабырғаларды бұзып тастаған. Соның салдарынан жоғардағы көршілер зардап шекті. Тіпті екінші қабатта орналасқан пәтердің едені 3 сантиметрге төмен түсіп кеткен. Ашулы халық дабыл қаға бастағаннан кейін айналадағы шу кәсіпкердің барлық жұмысын тоқтатуға мәжбүр етті. Ал дүкен иесі органдарын рұқсатын алу ойына келмеген айтып ақталуда. Кінәлімін, ойлаған жоқпын осылай болады деп, тәжірибем жоқтығынан шығар. Мен 2005 жылдан бастап кәсіпкерлікпен айналысып жүрмін. Ғимаратты арендаға аламын. Өзім адамдарды жалдап, қабырғаларды бұзып тастадым. Құрылыс нормалары мен ережелерін білмегендіктен дүкен иесі 600 мың теңге айыппұл төлеген дейтұрғанмен архитектуралық құрылыс инспекциясын сарапшылары мұндай жағдайлар жиі кездесетін айтады. Осыған ұқсас жағдайлар жиі кездеседі. Жекеменшік ғимарат иелеріне ескерткім келеді. Олар тек әкімшілік жаза ғана емес, сонымен қатар жауапкершілік шараларында мойындарына алады. Тіпті қылмыстық жауапкершілікке тартылулары да әбден мүмкін. Ал шақыртылған арнай мамандардың айтуынша тұрғындардың алаңдауларына ешқандай себеп жоқ. Олар ережеге сай бұзылмағанын анықтағанымен көп қабатты үйдің конструкциясына кері әсер етпейтін мәлімдейді. Жөндеу жұмыстары шамамен бір айға созылатын көрінеді. Барлық шығынды дүкен иесі өз мойнына алмақ. Біз үйді толық зерттеп шықтық, ешқандай ақау табылмады. Панельдерде бүлінбеген, үй қисайған немесе қабырғалары жарылған емес. Негізінен конструкцияда қозғалыс болмаған, болмайды да. Бірақ ереже бойынша тіреуіштер тұруы керек.
Бүгінгі таңда ғимараттағы жұмыстар күшейтілген. Шахтинск қаласының әкімі де бұл уақытша шаралар екенін айтады. Алайда мазалары қашқан тұрғындар шенеуніктерін сөздеріне сене ме жоқ па, ол жағы белгісіз. Алаңдаулы халық осымен бірнеше мәрте сөмкелері мен құжаттарын жинап, туысқандарын үйлеріне баруды әдетке айналдырған. Ажырқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаналықтарымыздың өткен санында Матақ ауылындағы 220 оқушыға арналған Даңғарадай мектепте небәрі 64 бала оқитын туралы бейнесюжет көрсетілген болатын. Осыған қатысты білім басқармасы бұл деректер дұрыс еместігін жеткізді. Шенеуніктердің сөзінше мектеп 100% көлемде толық жұмыс істеуде. Қарқаралы ауданына қарасты Матақ ауылындағы мектептің құрылысына мемлекеттік бюджеттен 264 миллион теңге бөлінген. Жақында заманға сай физика және химия кабинеттері ашылған көрінеді. Алайда ең басты нәрсе жетіспейді. Ол бала саны. Мұны ауыл тұрғындары мен мұғалімдер де жоққа шығармайды. Қазір мұнда 64 оқушы білім алуда. 11-ші сынып мүлде жоқ екен. Ал 10-ші сыныпта небәрі 6 бала оқиды. Тіпті мектеп жасына дейінгі балаларға арналған шағын орталық та бар. Бұдан бөлек түрлі үйірмелер мен секциялар жұмыс істейді. Білім басқармасындағылар жаңа білім ошағы 100% қамтамасыз етілген, сондықтан жабылмайды деп сендіруде. Класстан тыс жұмыстар жүргізуге, сонген класс қазір енді жаңартылған бағдарлама енгізіліп жатқанда, көбінесе бізде әрбір кабинет оқушылар бір кабинетте ғана отырмайды, а химия кабинетіне барады, физика кабинетіне барады. Сондықтан біз болашақта ол мектеп жабылмайды деп айталамыз. Облыстық басқарманың мәліметі бойынша Матақ ауылында бала туу өсім ұлғаюда. Бұл да мектептің болашағына өз септігін тигізетіне сенімді. Алтызды ауылындағы мектепке балалар дүйсенбіден бастап кіреді. Күрделі жөндеу жұмыстарына 6,3 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінген. Естеріңізге сала кетсек, 3-1 елді мекенінің 150-ге жуық оқушысы ескі әкімшілік ғимаратта оқып жатқандығы жария болған еді. Сондай-ақ шатыры өртке оранған нөмір 36-шы мектептің оқушылары да дүйсенбіден бастап өз мектептерінде оқиды. Оған дейін оқушылар нөмір 17-ші мектепте білім алған болатын. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде 15-ші қыркүйектен бастап ауруханаларға тіркелу науқаны басталды. Бұл тұрғындарға қалаған емдеу мекемесіне ауысуға мүмкіндік береді. Акция аясында әрбір азамат кез келген емханаға тіркеліп, бастапқы медициналық көмекті еркін таңдау құқығына ие болады. Аталған науқан медицина саласындағы кемшіліктерді жойып, науқастарға сапалы қызмет етуге ықпалын тигізбек. Ендігі кезекте қала тұрғындары қалаған емдеу мекемесіне ауыса алады. Өткен жылы елімізде 30 мыңға жуық адам емхана таңдау құқығын пайдаланған. Емханаға тіркелудің тағы бір жолы e-gov.kz порталы арқылы онлайн қызмет алу. Қазақстанда тұрақты тұрып жатқан шетел азаматтары мен азаматтық жоқ тұлғаларға келетін болсақ, олар емханаларға кедергісіз тіркеле алады. Ержан Орлыбаев тұрғындардың емхана таңдау барысында саналы түрде шешім қабылдап, өзіне қолайлы мекемеге тіркелуге болатындығын айтты. Қарағандылықтар өзіне ыңғайлы клиникаға ауыса алады. Оған себеп біріншіден тұрғындар жұмысына немесе тұрғын үйге жақын деп тапқан мекемені таңдау құқығына ие болады. Екіншіден қаламызда жаңадан клиникалар ашылуда. Бұл медицина саласындағы бәсекелестікті арттырып, сапалы қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Айта кетейік, Қарағанды облысы бойынша тұмауға қарсы екпе басталды. Өйткені бұл аурудың эпидемиологиялық маусымы келер айда басталып, мамырға дейін жалғасады. Тұмаудың алғашқы белгілері біліне бастаған кезде ақ дәрігерге қаралу керек дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары. Аймағымызда вакцинация науқаны басталды. Қазіргі таңда 150 мың вакцина сатылып алынды. Екпегу жұмыстары жүргізілуде. Өткен жылы халықтың 14-13% тұмауға қарсы ем шараларын жүргізіп, аурудың алдын алды. Бұл адамдардың иммундық жүйесін жақсартуға мүмкіндік береді. Екпегу жұмыстары вирустық қаупі бар ауру түрінің 8%-ның алдын алса, тұмаудың 16 жағдайы қауіп төндірмейді. Жыл сайын елімізде халықтың 20% тұмаумен ауырады екен. Ал бұл ауру түрі асқынса, адамның миы мен жүрегіне кері әсерін тигізеді. Сондай ақ тұмаудың алдын алу мақсатында жеке бас гигиена тазалығын ұстанып, күтіну керек дейді дәрігерлер. Иммундық жүйесін күшейткісі келген әрбір қарағандылық өзі тіркелген емханаға кез келген уақытта барып, мамандардан кеңес ала алады. Шолпан Амантай, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал теміртаулық тігіншілер түрік әріптестерімен тәжірибе алмасуда. Фортуна фабрикасы кәсіпкерлер палатасының қолдауымен аға сеньор бағдарламасы аясында шетелдік маманды арнайы шақыртқан. Білікті шебердің көмегімен өндіріс қарқынын арттырып, экспортқа тауар шығару мақсаты көзделген. Сапалы әрі әдемі. Осы екі ауыз сөзбен ақ Мехмет Бейдің жұмысына жоғары баға берсе болады. Стамбул қаласынан келген тігінші бүгінде 40 жылдық тәжірибесі бар беделді маман. Ол елімізге арнайы шақыртумен келіп өз тәжірибесімен бөлісіп жатыр. Он саусағынан өнер тамған шебер сапарын Теміртау шаһарындағы Фортуна тігін фабрикасынан бастады. Шетелдік қонақ мұндағы өндіріс технологиясы едәуір кенжелеп қалғандығын айтады. Қазақстандағы тігін шаруашылығының өзіндік ерекшелігі бар. Дегенмен Түркияда бұл кәсіп ерте дамығандықтан бізден әлде қайда қалыс қалады. Бүгін өзімнің білгенімен бөлісіп, біраз дүниені үйреттім. Алдағы уақытта жоғары нәтиже көрсететіндеріңізге кәміл сенемін. Фортуна тігін фабрикасының ашылғанына 18 жыл болған екен. Қазіргі таңда бұл кәсіпорында 70-тен аса маман қызмет етуде. Тігін фабрикасы 100-ге жуық киім түрін шығарады. Атап өту керек, 2017 жылдан баста орталықта оқыту курсы ашылған екен. Ол жерде болашақ мамандарды оқытып қана қоймай, жұмысқа орналасу жағы да қарастырылған. Бүгінде шетелдік маманның көмегімен қызметкерлер тігудің жаңа әдіс тәсілдерін үйреніп, біліктіліктерін арттырды. Шебердің келгеніне 3 күннен асты. Осы уақыт аралығында әрісімізге мұқият қарап, қатеміз болса, түзетіп отырады. Өз ісінің шебер екендігін бірден байқауға болады. Біз оның әрісіне құлақ асып, кәсіби біліктілігімізді шыңдаудамыз. Шетелдік шебердің келесі аялдамасы Көкшетау қаласы болмақ. Бүгінгі таңда кез келген кәсіпорын біліктіліктерін арттыру мақсатында ірі компаниялардың өкілдерін тәжірибе алмасуға шақырталады. Ол үшін аймақтық кәсіпкерлер палатасының көмегіне жүгінсе болғаны. Айдар Дәренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.